Номері 11 дәріс. Тақырыбы: динамикалық жүктелетін кітапханалар. Жоспары: DLL динамикалық жүктелетін кітапханалар. DLL және үдерістердің адрестік кеңістігі. DLL ұйымдастыруға арналған API функциялары. DLL динамикалық жүктелетін кітапханалар. DLL-да Windows API-дің барлық қызметі жинақталады. Үш үлкен қажетті DLL бар. Kernel 32 DLL жадыны, үдерістерді және ағындарды басқару. User 32 DLL пайдаланушы интерфейсін қолдау, соның ішінде хабар жіберу, терезе ашу қызметтерімен байланысты. Және GDI 32.DLL графика және мәтінді шығару. Windows-да басқа да DLL бар. Олар ADV API 32.DLL объектілерді қорғау, реестрімен жұмыс істеу және оқиғаларды тіркеу. GOM DLG 32.DLL стандартты сұхбаттасу терезелері. File Open және File Save сияқты. GOM CTL 32.DLL басқарудың стандартты элементтерін қолдайды. DLL-ді келесі мүмкіншіліктерді пайдалану үшін қолдану керек. Бірінші, қосымша қызметтерін кеңейту. Екінші, әртүрлі бағдарламалық тілді қолдану мүмкіндігі. Үшінші, проектіні өте қарапайым басқару. Төртінші, жадыны үнемдеу. Бесінші, қорлардың бөлінуі. Алтыншы, оқшаулауды жеңілдету. Жетінші, әртүрлі платформалардың ерекшеліктеріне байланысты қиындықтарды шешу. Сегізінші, ерекше мүмкіндіктердің іске асуы. DLL және үдерістердің адрестік кеңістігі. DLL негізгі код модулінің жинағы, әрқайсында белгілі сан қызметі және басқа да DLL мен қосымша шақырулардың ретінде көрсетіледі. DLL-де әдеттегідей код жоқ. Ол хабарлаудың сұрыптау циклдерінің өңдеуіне және терезе ашуға арналған. Файлдар негізгі кодпен компиляцияланып және сонымен қатар құрастырылады. Exe файлындағыдай барлық құрастыру кезінде DLL кілтін көрсету керек. Қосымша немесе басқа DLL функциясын шақыру үшін DLL-да сақталған файл бейнесін ең бірінші үдерісті шақырған кеңістікте адресін анықтап алу керек. Бұл нақты байланыс арқылы немесе нақты емес байланыс арқылы DLL-ді қосқан кезде орындалады. Енді DLL-дің барлық қызметтері бұл үдерістің барлық ағынына тиімді. Ағын DLL-ден қандай да бір қызметін шақырғанда ол өзінің параметрін ағын санымен шығарып алып, осы стекте жергілікті өзгергішті орналастырады. Сонымен қатар барлық кодпен белгіленген объектілер шақырылған ағынға жатады, немесе DLL үдерісі ештеңеге ие болмайды. DLL файл бейнесін проекциялауда үдерістің адрес кеңістігін жасайды және сонымен қатар үдерістер глобалды статистикалық өзгерістер көшірмесін жасайды. Exe және DLL модульдерінің көрінбейтін байланыстары. Көрінбейтін байланыс бұл ең кең тараған әдіс. Орындалатын модуль Exe DLL-ден айнымалыларды және функцияларды импортқа шығарады, ал DLL модулі орындалатын модульге экспорттайды. DLL сонымен қатар басқа DLL-дің қызметін импорттайды. DLL модулін жасау. DLL айнымалыларды экспортқа функцияларды немесе C++ кластарын басқа модульдерге шығара алады. DLL-ді шығарарда алдымен тақырыптық файл жасалады, ал DLL-дің бастапқы коды бойынша барлық модульдерге қосылады. Сонымен қатар оны өзіңнің DLL-мен бірге қою керек, өйткені басқа шығарушылар да өз кодтарымен өз модульдеріне қосыла алу үшін олар функцияны немесе айнымалыларды импорттайды. Бірдей тақырыптық файл DLL-ді жинау кезінде қолданылатын және де басқа орындаушы модульдер қосымшаның көмегін жеңілдетеді. DLL mylib API берілген файлдар қосылғанда тақырыптық файл қосылғанша DLL
спец DLL экспорт деп көрінеді. Мұндай модификатор осы айнымалылар функциялар немесе C++ классы DLL-дан экспортталатынын білдіреді. Сонымен қатар mylib файл 1.spp экспортқа шығаратын айнымалыда немесе функцияда mylib api идентификаторы қойылмайтынына көңіл бөлу керек. Ол бұл жерде қажет емес. Тақырыптық файлды қарап шығып, айнымалыларды және функцияларды экспортқа шығатын компилятор есте сақтайды. Идентификатор mylib api экстернді қосады. Модификатор экстерн компиляторға функциялар мен айнымалардың аттарын бұрмалауға мүмкіндік бермейді, және олар орындалатын модульге қолдануға болатындай C-да жазылғандай, C++ немесе басқа да бағдарламалық тілдерде жазылған. Бұл модификаторды ешқашан стандартты C кодында емес, C++ кодында ғана пайдалануға болады. Біз тақырыптық файлдың DLL файлының ішінде қалай қолданылуын көрдік. Берілген файлда exe модулі mylib api-ді белгілеп керек жоқ. Тақырыптық файлды қосқан кезде бұл идентификатор DLL spec DLL import секілді анықталады. Және берілген кодты exe модуліне компиляцияланған кезде компилятор DLL-ден айнымалылар мен функциялардың импортталатынын түсінеді. Экспорт деген не? Егер модификатор DLL spec DLL export айнымалының алдында функцияның прототипі болып немесе C++ классымен көрсетілсе, Microsoft C немесе C++ компиляторы соңғы obj файлға қосымша ақпарат кіргізеді. Ол obj файлдардан DLL жинағын жинағанда керек болады. Мұндай ақпаратты көріп, компоновщик DLL-дан экспортталатын идентификатор тізімімен lib файлын жасайды. Бұл lib файлы әрбір exe модулін жинаған сияқты идентификаторларға сүйенеді. Компоновщик сонымен қатар соңғы DLL файл кестесіне экспортқа шығатын идентификаторларды экспорт бөлімін қояды. Онда экспортталатын функцияның айнымалылардың және кластардың идентификаторлары тізімі сақталады. Сол жерге DLL модулінің әрбір идентификаторының салыстырмалы виртуалды адресі орналасады. Exe модулін құру. Төменде Exe модулінің шығатын кодын мысалы келтірілген. Exe модулінің берілген кодымен файл ашарда DLL-дің тақырыптық файлын қосу керек. Өйткені импортталатын идентификаторлар белгісіз болып шығуы мүмкін. Компилятор қателер туралы көп сақтандырады. mylib api exe модулінің берілген файлында DLL-дің тақырыптық файлына дейін көрсетілмейді. Сондықтан компиляция кезінде жоғарыда берілген mylib api коды арқылы mylib.h тақырыптық файл есебінде DLL spec DLL import сияқты анықталады. Айнымалы атының, функцияның немесе C++ классының алдында осындай модификаторды кездестіріп, компилятор бұл идентификатор қандай да бір DLL модулінен импортталатынын түсінеді. Ары қарай барлық obj модульдерін exe модуліне компоновщик жинайды. Бұл үшін ол кодта сілтемесі бар импортталатын идентификаторлар қандай DLL-де сақталатынын білуі тиіс. Ол бұл жайында lib файлынан оған берілетін ақпараттан алады. Онда экспортталатын DLL идентификаторларының реті берілген. Импорт деген не? Идентификатор импортталғанда DLL spec DLL import стандартына жүгінбей-ақ C тілінің экстерн кілттік сөзін қолдануға болады. Бірақ идентификатор белгілі болса, егер оған алдын ала lib файлынан DLL модуліне импортталса, компилятор өзіне тиімді код шығарады. Импортталатын идентификаторларға жүгінуге мүмкіндік беріп, компоновщик соңғы exe модулінде импорт бөлімін құрады. Мұнда осы модульге керекті DLL және де барлық қолданылатын DLL-дан
оған сілтеме бар идентификаторлар тізімделеді. Exe модулінің орындалуы. Exe файлын қосқанда операциялық жүйе жүктеушісі оның үдерісіне виртуалды адресті кеңістік және оған орындалатын модульді проекциялайды. Ары қарай жүктеуші импорт бөлімін талдап және үдерістің адрес кеңістігіне барлық қажетті DLL-ді проекциялауға тырысады. Әлбетте, импорт бөлімінде DLL-дің аты ғана көрсетілгендіктен жүктеушіге дискілік құрылғыдан өзі іздеуіне тура келеді. DLL-ді іздеу мына рет бойынша іске асады. Exe файлы бар каталог, үдерістің ағымдық каталогы, Windows жүйелік каталогы, Windows-тың негізгі каталогы, патч айналасындағы айнымалылар көрсетілген каталог. DLL модулін адрестік кеңістігіне қарап жүктегіш әрбір импорт бөліміне қарап тексереді. Егер де DLL-де импорт бөлімі болса, онда жүктеуші келесі DLL модулін проекциялайды. Егер де бұл DLL жүктеулерді басқа модульдер керек етсе, онда жүктеуші жүктелген DLL-дердің есебін алады және бір рет проекциялайды. Барлық керекті DLL модульдерін тауып және үдерістің адрес кеңістігіне жобалап алып, жүктеуші импортталатын идентификаторларға сілтемені келтіреді. Бұл үшін сәйкес DLL-де көрсетілген идентификатордың бар болуын тексере отырып, ол әр модульде импорт бөлімін қайта қарап шығады. Егер идентификатор табылса, жүктеуші оның RVA-сын табады және ол арқылы осы DLL үдерістің адрес кеңістігінде орналасқан виртуалды адресіне қосады. Содан кейін алынған виртуалды адресті Exe модульдің импорт бөлімінде сақтайды. Осы сәттен бастап импортталатын идентификаторға кодтағы сілтеме оның адресін шақыру модулінің импорт бөлімінен таңдауға әкеледі. Осылайша импортталған айнымалыға функцияға немесе C++ классының мүшесі функцияларына қол жеткізуге мүмкіндік береді. Динамикалық байланыстар орныққан кезде үдерістің алғашқы ағындары орындала бастайды және де қосымша жұмыс істейді. Барлық DLL-дардың жүктеу және сілтемелерді келтіру біраз уақыт алады. Осы уақытты қысқарту үшін Exe және DLL модульдерінің базалық адрестерін модификациялау және оларды байланыстыруды жүргізу керек. DLL-дің анық іске қосылуы. Кез келген уақытта ағын үдерістің адрес кеңістігіне екі функцияның біреуін шақырып, DLL-ді проекциялауы мүмкін. Ол мына жерде келтірілген жазылу синтаксисі. Екі функцияда DLL файлдың бейнесін іздейді және үдерісті шақыратын адрес кеңістікке проекциялауға тырысады. Осы функциялармен қайтарылатын инстанция типінің мәні сол бойынша файл бейнесі проекцияланған виртуалды жадының адресін хабарлайды. Қате болған жағдайда 0 қайтарылады. Load library EX функциясы H файл өлшемдері келешектегі нұсқаларда қолданылу үшін сақтаулы және 0 болуы қажет. DV flags өлшемдерінде 0-ді немесе 4 жалаушалар комбинациясын беруге болады. DLL-ді анық шығарып алу. Егер DLL қажеттілігі жойылса, үдерістің адрес кеңістігінен оны шығарып алу үшін келесі функцияны шақырамыз. Ол мына жерде келтірілген. DLL-ді басқа функцияның көмегімен шығарып алуға болады. Оның синтаксисі мына жерде жазылған. Шын мәнінде load library және load library EX тек аталған кітапхананы пайдаланушылар санының санағышын көбейтеді. Free library және free library and exit thread оны азайтады. Сонымен DLL жүктеу үшін load library-ді бірінші рет шақырған кезде жүйе DLL файлының кескінін шақырушы үдерісінің адрестік кеңістігіне шығарады және осы DLL пайдаланушылар саны санағышына бірді меншіктейді. Егер сол үдерістің ағымы
сол DLL үшін Loud Library-ді тағы бір рет шақырса, DLL енді проекцияланбайды. Жүйе оны пайдаланушылар санының санағышын көбейтеді. DLL-ді үдерістің адрес кеңістігінен шығару үшін Free Library енді екі рет шақыруға мәжбүр болады. Бірінші шақыру санағышы бірге екіншісі нөлге дейін азайтады. DLL пайдаланушыларының санаушы нөлденгенін анықтағаннан кейін жүйе оны өшіреді. Осыдан кейін берілген DLL-ден кез келген функцияны шақыруға тұрысу қол жетілімділіктің бұзылуына әкеледі. Өйткені көрсетілген адрестегі код енді үдерістің адрес кеңістігінде көрсетілмейді. Жүйе әрбір үдерісте өзінің DLL санағышын қолдайды. DLL-дің үдерістің адрес кеңістігіне проекцияланғанын анықтау үшін ағын get module handle функциясын шақыруы мүмкін. Оның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Мысалы, келесі код mylib.dll-ді іске қосады, тек егер ол үдерістің адрестік кеңесіне проекцияланбаса. Оның жазылу коды мына жерде келтірілген. Егер DLL үшін инстанция мәні бізде бар болса, get module file name көмегімен DLL немесе exe толық атын анықтауға болады. Оның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Бұл функцияның бірінші параметрі DLL-ға немесе exe-ге керек. Инстанция типінің мәні. Екінші параметрі pcz patch name ол файлдың толық атын жазатын буфер адресін береді. Үшіншісі буфер өлшемін символ түрінде анықтайды. Экспортталатын идентификаторды анық қосу. Ағын экспортталатын идентификатордың адресін анық іске қосатын DLL get proc адрес шақыруын алады. Оның жазылуы мына жерде келтірілген. Және бұл функцияда қолданылатын параметрлердің анықтамасы да осы жерде келтірілген. Енгізу шығару функциялары. DLL-де бір ғана енгізу шығару функциясы болуы мүмкін. Жүйе оны тек қана ақпараттық мақсатта кейбір жағдайларда шақырады. Ол әдетте DLL-де нақты үдеріспен ағымдағы ресурстарды тазалау және инициализациялау үшін қолданылады. Егер DLL-ге мұндай ескертулер қажет болмаса, онда бұл функцияны қолданбай-ақ қоюға болады. Функцияның қолдану мысалы коды мына жерде келтірілген. Және ол функцияда қолданылатын параметрлердің анықтамасы да келтірілген. Платформ құжаттарында CDK расталады. DLL main инициализациясының тек жай түрін орындау қажет. Ағынның локальды жадысын баптау, ядро объектісін құру, файлдарды ашу және тағы басқалар. DLL main функциясынан loud library және free library-ді шақыруға болмайды. Бұл өзара бұғатталуға алып келеді. Қорытындылай келе, бұл дәрісте динамикалық жүктелетін кітапханалар түсінігі және олардың түрлері, сондай-ақ оның не үшін қолданылатыны туралы айтылды. Exe және DLL модулінің қалай құрылатыны және орындалатыны, сондай-ақ енгізу шығару функциялары туралы айтылды. Дәрістің соңында бақылау сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.